Елімізде тұрмыстық химия мен гигиеналық тауарлар бойынша тапшылық сезіле бастады. Себебі елге осы өнімдердің 70% Ресей мен Украинадан тасымалданады. Ал геосаяси ахуалға байланысты Ресейдегі зауыттар мен дистрибьюторлық компаниялар жабылған. Шикізаттың жоқтығынан талай кәсіпорында жұмысын тоқтатты. Қазақстандағы ірі сауда орындары ішкі нарықты қамтамасыз ету үшін басқа елдің тауарларына көштік деп отыр. Я расмен де түрлі себепке байланысты тауар уақытылы келмей қиналдық. Бұған геосаяси ахуал тікелей байланысты. Қазақстан көптеген заттар, оның ішінде тұрмыстық техника Ресейден тасымалданады. Санкция салына бастағанда брендтер бұл елден кете бастады. Біз Ресейден келмей қалған тауарларды басқа елдің өнімімен алмастырдық. Ең басты мақсатымыз тұтынушыларға өнім ұсыну. Тапшылық болғанын жасырмаймын. Қазір елдегі тұрмыстық заттар сататын дүкен сөрелері босап қалған. Кәсіпкерлер ақпан айынан бері сабын, кір жуатын ұнтақ, ыдыс аяқ жуатын сұйықтық, шашқа арналған бояусында Ресейден әкелінетін гигиеналық өнімдер жоқ екенін жеткізді. Балаларға арналған тағамдар, әйелдердің гигиеналық заттары мен косметикасы да едәуір азайыпты. Табыстан қағылмас үшін бизнесмендер отандық және Беларусь, Өзбекстан, Түркия сынды мемлекеттердің өнімдеріне тапсырыс беріп амалдауға көшкен. Соған қарамастан ішкі нарықта Украина мен Ресейден әкелінетін тауарлардың үлесі басым екен. Олардың орнын толық толтыруға уақыт керек. Сондықтан дүкен сөрелерінде бұрынғыдай таңдау жоқ. Ал баға тағы қымбаттаған. Отандық өнім болса ішкі нарықты қамтамасыз етуге қауқарсыз. Российский товарлардың көп түрі жоқ қазір. Өйткені оларда жаңағы торговый представительдер айтуы бойынша сырье жоқ оларда. Россиядан бөлек Европадан келетін товарлардың қазір көпсі жоқ. Дамесі сиф дегендердің өзі қазір жоғалып кетіп отыр. Чистая линия, мына черный жемчуг дегендер, солардың барлығы жоқ қазір. Ары қарай бәрібір сауданы жалғастыру үшін көп қой қазір. Турциядан келіп отыр тауарлар мысалы. Өзбекстаннан да көп сабындар шығып отыр мысалы. Порошоктың көп түрлері жоқ қазір.